Қос министр алдымен облыс орталығындағы ең үлкен құрылыс нысаны болашақ сарайына барды. Қазіргі таңда ғимараттағы құрылыс жұмыстары қызу. Жоба құны 10 миллиард теңгеден асып жығылады. Ал құрылыс нысаны жанындағы хан сарайы мейрамханасы осы жылы салынды. 4 залдан тұрады. Ең үлкен залы 360 адамға шақталған. Қопа көлі мен қылшақты өзеннің жағалауындағы жұмыстарды аяқталуға жақын. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстарына 200-ден астам адам жұмылдырылған. По большой набережной ведется активно. Құрылыс жұмыстары жоспарға сай жүргізілуде. Үлкен жағалауда бүгінгі таңда спорттық алаңдар салынып жатыр. Амфитеатр құрылысы да қарқынды. Кіші жағалау бойынша 402 миллион теңге бөлінді. Бүгінде соның 40% игерілген. Ал үлкен жағалаудағы жоба құны 1 миллиард 300 миллион теңге. Қазіргі уақытта 1 миллиард теңге игерілді. Жалпы құрылыс жұмыстары 75%-ке аяқталды. Сонымен қатар жұмыс тобы Новапек серіктестігінің тынысымен де танысты. Шағын шаһардағы компанияның жылдық айналымы 17 миллиард теңгеден асып жығылады. Қазіргі таңда кәсіпорында 1072 адам жұмыс істейді. На сегодняшний день мы производим. Бүгінгі таңда біз 1300 тонна дайын өнім өндіреміз. Бұл айына шамамен 8 миллион қап. 5000 вагон төсеніштер және 100-140 мың полиэтилен жеңдер дайындаймыз. Қазіргі уақытта жаңа қондырғыларға тапсырыс беріп күтіп отырмыз. Жаңа техникалар арқылы біз айына өндіретін өнім көлемін 200 тоннаға дейін өсіреміз. Сапар соңында арнайы жұмыс тобы облыс орталығындағы жаңа шіркеудің құрылыс жұмыстарының барысын тексерді. Діни нысан өңірдің православ христиандарының құлшылық орны болмақ. Бүгінде жұмыстың 95% орындалған. Айта кету керек, 2014 жылы басталған құрылыс жұмыстары қазан айында аяқталып, нысан пайдалануға беріледі. Абзал Азаматұлы, Ермек Махметов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.